Солтүстік Қазақстан облысындағы 9 мектепте 2 ақ түлектен бітіріп шықты. Оқушысы азайған Рассвет орта мектебінде әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы барып қайтты. Вот наш родной класс. Здесь мы учимся, я и Вероника. Бұл мектепте 2 ақ түлек. Марина мен Вероника қыздар алтын ұяларын қимай тұр. Көз жастарында жасырмай жылап алды. Да, грустно. Я мұңайып тұрмыз, екеміз ғана қалдық. 10 сыныпқа дейін үлкен сынып болған едік. Барлығы 12 бала оқыдық. Больше внимания на тебя уделяют. Екеміз ғана болғандықтан сабаққа күнді дайындалу керек. Бір жағынан ешкім кедергі келтірмейді. Сынып тып-тыныш. Рассвет орта мектебінде 111 оқушы оқиды. Кезінде соңғы қоңырау салтанатына бірнеше сынып қатысатын ал бүгін мектеппен 2 оқушы қоштасып жатыр. В 9 классе 11 детей. Ал 9-шы сыныпты биыл 11 бала бітіріп жатыр. Соның үшеуі ғана мектепте қалатын болды. Жалпы соңғы жылдары өсім байқалады. Ауылға көшіп келіп жатқандар көп. Солтүстік Қазақстан облысында түлектері саусақ пен санарлық мектептер өте көп, себебі бала жоқ, халық үдере көшіп жатыр. Былтыр 5 мектептің есігіне құлып салынды. Биыл тағы 9-ы жабылады. 38 школах нет учащихся 11 классов. Облыс бойынша 38 мектепте 11 сынып мүлдем жоқ. 9 мектепте 2 түлектен ғана, ал 19 мектепте 3 түлектен бітіріп жатыр. Өңірде 481 мектеп бар, соның 77%-ы, яғни 362-сі шағын жинақталған мектеп. Бұл сыныптар толық емес деген сөз. Оқушылар ортайып барады. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Хабар 24.